Жалпы өзіміздің кәсібіміз бар, жүргізіп отырған. Қандай? Ғылыми журналымыз бар. Етпе айналсам, мал саласында қара мал жылқы семіртіп, не базарға апарам, оптом өткізем. Жоқ, кәсіп жоқ. Қазірге жоқ. Негізгі ойымда бар, бірақ данный моментте жоқ. Өзім аштым. Әрине қосымша бір демесімен айналысамыз. Мысалы, бала күтімімен отырған кезде маникюр жасап жұрттарға, немесе бір қандай да бір сауда саттықпен айналысқан кездеріміз болған. Кәсіп ойда бар, бірақ әзірше жұмыс істеп, практиканы өтіп, тек содан кейін ғана деп ойлаймын. Білмеппін мен ондай нәрсемен. Зерттеп көрмедім. Адам бас десе болады ғой негізі. Ешқандай қиындық жоқ. Болады ашуға. Бизнес ашу оңай Қазақстанда негізі. Бірақ анандай бизнес ашу көзі неден? Үкімет тарапынан аз предложение аз. Ол мыңның бесеуі өтуі мүмкін, или үшеуі өтуі мүмкін. Өте оңай. Жеңілдетілген деп айтсақ та болады. Мемлекеттік портал ЕГОФ арқылы бір сәтте ИП-ны аша саласыз, бұдан соң печатқа заказ бере саламыз. Оңай емес. Ашу ашасың енді ол. Жүргізуді ол бір бөлек план, стратегия дейді. Бір неде айта алмай мен? Бизнес бірде бар, бірде жоқ нәрсе деп ойлаймын мен. Капитал жа адамда болу керек. Ол біздің қарапайым халықта ол жоқ, например. Қиын болды. Ол жұмысым жүрмей қалып, сол жұмыстардан сабақ алып, и қазіргі таңда осындай деген ашып. Өзіміздің айтады ғой, сол арендаға беріп тұрған кісінің қаншалықты жүгіріп, қанша уақытын алатынын көргем. Әрине қиындау сияқты, біраз уақытын алады адамның. Қарынды жасауға болады, өз ойым. Оңай деп ойлаймын. Енді қазір мемлекет көп мүмкіндік беріп жатыр ғой балабақшаларға. Мына кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан дотация бөліп жатыр. Ол үлкен мүмкіндік. Құрылыс заттары, одан кейін шикізаттарды өңдеу деген сияқты ғой. Қазіргі ситуациямен байланысты қарап отырсаңыз, нарықтық экономикада жаңа сауда ғой, оған ешқандай базамыз жоқ. Жеңіл өнеркәсіп, яғни киім кешек шығару, өндіріс, ауыл шаруашылық мысалға қатты көңіл бөлу керек тоже. Білмеймін, көп қой бизнестің түрлері. Құрылыс жағынан маркетинг көп қой. Өзіме жаныма жақын сол ауыл шаруашылық. Мен вообще өзім ойым бұрынғы совет үкімет уақытындағыдай завод фабрикалардың болған, өзіміздің киімімізді шығармауға, например, қырғыздардың, қытайлардың киімін алғанша өзіміздің киімдерімізді шығаратын жағдайымыз бар деп ойлаймын мен, конечно. Адам өзіне байланысты. Ол мамандық таңдағанда, ол өзі ертең сол ұнай ма мамандығы. Өткен сол мамандық оның ертеңгі еңбегі, тағамы, семьясын асырайтын сол болады. Ол адамға өзіне ұнаса, ол адам өзіне мақсат қою керек, сол мақсатын жету керек. Қарызға кредит қашпандар. Ең маңызды. Ақша жинаңдар, содан кейін ашыңдар. Фабрика, заводтар ашылса, әрине ол адамдарға, қаншама қарапайым адамдарға жұмыс орны ашылады деген ойдамыз. Фабрикалар, заводтар және мынау жастарға қазіргі IT дейді ғой, соны дамытып көбейтсе деймін Қазақстанның дамуына. Әркім өзіне байланысты ғой, қандай бизнес таңдаса да, кулинария ашса да болады, немесе одежда, киім сату, өзі қалай іс бағытын таңдайды. Өзіне лайықтысын таңдап, солай бизнес ашуға болады. Өзі білет негізі әр адам. Мен өзімнің қолымнан келетін сол болатын болса, өз ойымдағы сол нәрсені таңдағым келіп жүр. Бізде мысалы Қазақстанда өте аз мықты-мықты менеджерлер, өз ойым. Менеджерлер көбірек болса, IT технологияларын қолданып, біз көптеген продукты шығара аламыз деп ойлаймын өзім. Оны да шетелге саламыз ба? Иә, әрине. Оны істесек, оны қолға алсақ, жасауға болады. Бұл жаққа неғұрлым біз біліміне көп ақша салып, қаражат салсақ, содан үлкен бір нәтиже шығады деп ойлаймын. Еліміздің өркендеуі тікелей өзіміздің болашағымызға байланысты ғой, балдарымызға өсіп жатқан. Сол үшін сол именно білім саласына көбірек көңіл бөлу керек деп ойлаймын.